бәрі бітті. Осы күні үкім шығатын айта алмағам, себебі мен әке-шешем бар. Үйде уайымдайтын бауырларым бар. Кеше ешкімге айтпай, түнгі 2-де ұшып, таңғы 4-те қонып, бүгін бауырыма қолдау көрсетіп қайтадан келдік. Прокуратура негізі, прокурорлар бағандар 7 жыл сұраған болатын. Оны да айта алмайсың ғой, енді әке-шешең тағы қорқасын денсаулықтарынан. 7 жыл сұрады. Сол 7 жылды ешқандай өзгертусіз. Сонда 1,5 жыл сот. Не үшін болды? Не үшін болды 1,5 жыл сот? Жоқ, 30-ға толмаған, 30-дағы әлі өмір көрмеген жігіттер 15 жыл алып кетті. 15 жыл. Мен тек Бердақ үшін жылап отқан жоқпын. Менің жүрегім 15 жыл алып кеткен кішкентай балалар ғой, менен де кішкентай ғой. На мемлекет, неге көшіп келдік біз? Неге көшіп келдік? Атаңа нәлеттер ай. Обал болды. Балаларыңызды патриот қылып өсірмеңіздер. Мемлекетті сүюге үйретпеңіздер. Қадірлемейді. Не үшін жауып атқандарын өздері білмейді ғой. Өздері Анастасияны білмейді ғой. Обал. Қандай сауатты, қандай мықты жігіттерден айырылып қалдық. 15 жылға қию деген өмірін сындырып тастау ғой. Қалай? Кішкентай бітті балалары бар олардың. Үйінде мамалары бар. Біз сияқты бауырлары бар. Олар тек олардың өмірін ғана күл-талқан қылғанмен тұрмай, біздің өмірімізді құртты ғой. Мен жаңақ жерде 10 жылға қартайдым. 10 жылға. Садаға кеткір. Бұндай мемлекеттен. Атың өшкір. Оңбайды. Бұл мемлекеттің саясаты осылай бара берсе, бұл мемлекет оңбайды. Қайрат Құдайбергенге сол 8 жыл. Бір қуантарлық әйтеуір Азамат Оспанов, өткенде айттым ғой, сол шықты. Азамат аға қуаныштымыз, әрине. Сол Азамат ағаның ізін басып балаларда шыға ма деп ойлағам. Ешқандай өзгерту болған жоқ. Ешқандай өзгеріс болған жоқ. Көзімізді бақырайтып қойып, көз алдымызда жала жапты, айыптады. Тарих ақтап алады, тарих бүйтеді, сөйтеді дейміз ғой. Әтесінен нәлет сол тарихтың. Кеп кетсін сол тарих. Ақтап та алмай қойсын, құрсын. Оңбағандар. Бердаққа 7 жыл берді. Сол 7 жылдың 4,5 жылы енді өтеліп тұр. Бір сұрайтыным, маған қоңырау шалмаңыздаршы. Маған қолдағыларыңыз келсе, жазып қоя салыңыздар. Бір күні оқырмын. Мен нөмірімді де ауыстырдым. Өзім хабарласам.